Қайырлы таң, қадірлі көрермен. Жақында ғана ет жылын аяқтап, жаңа 2019 доңыз жылына қадам бастық, қарсы алдық, тойладық. Жылдағыдай жайлы болсын деп тіледік. Иә, расымен де 2019 жыл жақсылығымен келсін дейміз. Десе де, көнегөз қариялар, қаңтар айының бірі қазақтың жаңа жылы емес. Жыл басы Наурыз, тіпті жыл санау мен жыл қайырудың өзі осы Наурыз айынан басталады деп айтып отырады. Расымен де жаңа жылда қаңтардың қақаған аязында емес, дай шешегі бір жарған көктемнің шуақты күндерінде тойлаған әлдеқайда жақсы ма деп ой түйесің. Жалпы қазақша жыл қайыру турасында біз білмейтін тағы қандай беймәлім тұстар бар? Бүгін осы жайында айтқымыз келеді. Халықтық жыл санау есебінде 12 жыл, 12 мүшел түсінігі бар екені белгілі. Ол туралы 8-ші ғасырдағы күлтегін ескерткішінде және 11-ші ғасырда өмір сүрген Махмұт Қашқаридің еңбектерінде жазылған. Сонымен қатар Шипагерлік баян кітабының авторы, ғұлама ғалым Өтей Бойдақ Тілеуғабыл ұлымен қатар өмір сүрген атақты Әмір Темірдің немересі Ұлықбек бір жылда 365 күн 6 сағат 9 минут 15 секундтан тұрады деп тұжырымдаған. Әдетте қазақша жыл санау тышқан жылынан басталады. Әрі қарай сыйыр, барыс, қоян, ұлу, жылан, жылқы, қой, мешін, тауық, ит, доңыз деп аяқталады. Енді бізде бүгінгі таңдағы мына Қазақстан Республикасындағы әртүрлі саяси және басқа да көптеген уақиғаларды еске алған кезде, қазіргі кезде мысалы елбасымыздың ұлы даланың жеті қыры немесе рухани жаңғыру дегенде біз осы Наурыз мерекесі сияқты мерекелердегі ұмытылып қалған қазақтың жыл қайыру дәстүріндегі ұмытылып қалған дәстүрді халық санасына қайта жаңғыртып оны халықтың өзіне өз мәнерінде толық ұсыналсақ оны әрине кәдеге жаратуға болады. Біз замандық ауқымға бағындық, дүниелік әлемдік беталысқа бағындық, сол себепті де жаңа календарды қолданғанымызбенен ал ресми есеп бойынша алған кезде 12 мүшелдік жыл қолданыс бізге ешқашан ешқандай артықтық етпейді. Ол біздің табиғатымызға, жан дүниемізге, айналамыздағы өмір сүру ортамызға өте тығыз байланысты. 12 мүшелге негізделген ескіше жыл қайырудың басты артықшылығы әр адам өзінің қай жылы туғанын және неше мүшелге толғанын біле алады. Мысалы, бірінші мүшел 13 жаста болса, оған 12 жылды қосып, келесі мүшелді білуге болады. Ескеретін жай, жыл қайырудың соңғы жылы саналатын доңыз жануарын кәдімгі үй шошқасымен шатастырмау керек. Қабан орман тоғайда күнелтіп, шөп тамырмен қоректенетін таза аң, өте өжет, қайсар, ақылда, бір топ көкжалға жалғыз төтеп бере алады. Сондықтан да Дарабоз батырымыз Ерасылды Қабанбай деп атаған. Жаңа жылда өмірге батыр бабамыздай ұлдар келсін деп тілейік. Мен қазақстандықтарға, әсіресе жастарға тағы да айтам. Кітап оқыңыздар. Бүгінде ұлттың бәсекеге қабілеттілігі оның білім деңгейіне байланысты. Кітап адамды жан-жақты дамытады, ой өрісін кеңейтеді. Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев. Сонымен қатар 2017 жыл Сочиде өткен тәуелсіз мемлекеттер достастығы сыртқы істер министрлер кеңесінің отырысында 2019 жыл кітап жылы деп жарияланды. Кітап білім бұлағы, білім өмір шырағы деген сөз бекерге айтылмаған ақиқат. Десе де ақпараттық технологиялар қарыштап дамыған заманда әлеуметтік желілер мен түрлі құрылғылардың дәурені жүріп тұр. Әркім қалағанынша өз қажетін тауып оқи алады. Бірақ сала мамандары цифрлы жүйе ешқашан кітаптың орнын баса алмайды дейді. Біріншіден әлеуметтік желі деген ол кітап емес. Екіншіден әртүрлі желілерде электронды нұсқалары бар кітаптардың. Бірақ бәрібір мен сол кітаптың құдіретін электронды нұсқалардан оқып алады дегенге әзір өзім сенбеймін. Кітап оқып үйренудің өзі үлкен мәдениет. Онда сауаттылық та, этика да, бұнда білім де, бұнда ғылым да барлығы бар. Сондықтан мен айтар едім, бұрынғы кез болсын, қазіргі кез болсын, кітаптан құр қалған адам өмірден көп нәрседен құр қалады. Қазақ доңыз жылын берекелі болады деп ырымдаған. Расымен де 2019 жылдың еншісінде қазақ жастарының әлеуетін көрсететін мүмкіндік бар.
Мағжан сенген жастарға елбасы үміт артып, бұл жастар жылын жариялады. Ендеше мәңгілік ел болашағының кепілі жастар жаңа жылда, жаңа жетістікке жетеді деп сенеміз.